Сегодня открытие чемпионата Севастополя по дворовому футболу. Под поздравом. Хей, салем, достар! Всем привет, Нурлан Калам. Сегодня мы с достар Майнкрафт у него даже жалгастыратын боламыз. Бол достар 5-й бөлім. Я бол достар 5-й бөлім. 5-й бөлімге де жетіп қалыппыз. Достар, лайктарыңызды басыңыздар. Ардаға тіркеңізді тіркелемеген болсаңыздар. Кеттік, достар, Майнкрафт ойнауда жалғастырамыз. Көріп тұрғаныңыздай, достар, мен қазір петличка алдым, мына жерде микрофон алдым. Я біздің микрофонымыз келді. Достар, жазып кетіңдер комментарияға, микрофонның дауысы қалай екен, жақсы ма, жаман ба, оны сіздер шешесіздер. Жазып кетіңдер, достар, комментарияға, қалай микрофон дауысы жақсы шығып тұр ма, жаман шығып тұр ма, жазып кетіңдер комментарияға. Я мен өте қуаныштымын, бізге өткені микрофон келді, енді біздің дауысымыз жақсы шығады. Білмеймін, жақсы шығады деген ойдамын, мен өзімді дұрыс тексерген жоқпын, бәлкім настрой дейтін боран болармыз алдағы уақытта. Короче, достар, осы мен сіздерге және де тағы да не айтқым келді. Иә, достар, бізде видеолар көптен шыққан жоқ, уже 3-4 күн болды біздің арнада видео шықпағаны. Достар, кешірім өтінемін, өйткені менде шаруалар болды, өмірімде көптеген шаруалар болды. Соның кесірінен мен видео түсіре алмадым. Міне, енді видеомызды жалғастыра береміз, майнкрафтымызды да жалғастыра береміз. Біз дейтін осындай керемет, сіздерге істер жоқта мен осындай керемет шаруа жасап қойдым. Майнкрафтта қараңыздар, мен дейтін бұның бәрін осындай шөптермен қоршаладым өзімнің үйімнің шарбағын. Мына қараңыздар, бізде енді мына қараңыздар, осы жерде мындай шарбақ бар, осындай мини огород бар. Осындай огородта біз дейтін осындай керемет бидайларды бидайларымыз өсіп жатыр. Мына қараңыздар, қаншамасы мына жақта уже пісіп қалды, біреулері пісті, біреулері піскен жоқ. Қалай достар, сіздерге ұнай ма? Мен осында кеше салған болатынмын, түнде ойнадым майнкрафт. Кішкене сіздерге видео түсірместен бұрын осындай дайындап қойдым, осындай қызық затты, сіздерге де қызық болсын деп. Міне осы так, міне осындай шаруа жасадым, осындай бақша жасадым. Кішкентай емес сияқты да, былай қарасаңыздар үлкен, былай нормально барады. Бұндағы жемістердің бәрі бізге жетеді деген ойдамын. Және де міне біздің атымыз алдындағы, міне осы жерге қойып қойдым, міне осы жерге байлап қойдым атымды. Мына жерге көріп тұрғаныңыздай, мына жерде шөптер көп, мына шөптерді мен өзім әдейі жасадым. Ана тростник деппін ғой, ана костный мука бар емес пе, сонымен үстіне мына жерге төседім де мына жерде шөптер шықты. Енді мына атымызға тамақ бар, мына жерде шөптер бар, соны жейді ол. Білмеймін, жемейтін де шығар, бірақ сонда да мен қызық ұстап сөйтіп жасап қойдым кішкене болсын. В общем, все достар, кеттік. В общем, көріп тұрғаныңыздай достар, біздің майнкрафтта өте көп деген өзгерістер болды. Иә, міне қараңыздар, өте әдемі болып қалды біздің үйіміз, шарбағымыз, бәрі өте әдемі. Қараңыздар, алыстан даже қарасаңыздар, міне осындай үй бізде, өте керемет достар. Жазып кетіңдер комментарияға, біздің үйіміз қалай, жақсы ма, жаман ба, қандай заттарды өзгерту керек, қандай заттар салу керек. Ерден болашақта бізге мал асырайтын бір жер салу керек болады, мал асырау керек болады бізге. Малдар, сәке там сиырлар, қойлар, солардың бәрін бізге асырау керек болады болашақта. Бірақ оның бәрін мен басқа жерде асыраймын, білмеймін, ана жақта, мына жақта, әйтеуір біз жерде асыраймыз әйтеуір сол малдардың бәрін. Достар, үйде де кішкене өзгерістер жасадым. Қараңыздар, мында бізде енді екі пеш болып кетті. Иә, өте керемет жаңалықтар. Және де мына жақта тағы да бір сундук шықты, өйткені заттарымыз мында толып кетті. Қараңыздар достар, бізде қандай заттар бар? Бізде 12 темір кені бар, темір құйма, иә, темір құйма бар. Мына қараңыздар, верстак. Так, көбісі сұрап жатыр менен, әлі күнге комментарийде сұрайды, Нұрлан, қазақшаға қалай аудардың сен майнкрафт, қалай аудардың деп. Достар, бұның бәрі настройка арқылы жасалады. Бұл тек қана 1.14.4 версиясына жасалынады тек қана. Егер сіздерде бұрынғы версия болса, сіздерде қазақша жоқ майнкрафтыңызда. Қазақша болу үшін обязательно осы жаңа версиясын жазып алу керек, жазып алу керек, немесе мен сияқты сатып алу керек. Мен баяғыда кезінде сатып алдым майнкрафтты, сол ойнап жүрген майнкрафтым ғой бұл. Өзі автоматически обновление жасайды, мен әйтеуір білмеймін ал. Осы соңғы версия әйтеуір 1.14.4, егер де қателеспесем. В общем, сол. Так, достар, мен мына булыжниктерімді кішкене балқытатын шығармын, өйткені бүгін біз кішкене бір декормен айналысатын боламыз. Бүгінгі серияда біз кішкене әдемілік жасаумен айналысатын боламыз. Мына жердегі керемет, қазір плитка жасайтын боламыз осы жерге. Және де мына жерлерге де плитка жасаймыз қазір. В общем, бүгінгі бөлімде біз дейтін сәндікпен айналысатын боламыз. Сәндейміз үйімізді, әдемілейміз. Қазір достар, көресіздер ме? Сіз бәлкім сіздерді үйренесіздер, қалай үйді салу керек екен, қандай әдемі заттар жасауға болады. Сіздер егер де
Майнкрафт ойнағанда, сон бәрін есіне аласыздар да, сіздерді сөйтіп жасауға тырысатын боласыздар. В общем, бәлкім тырысатын боласыздар, енді өздеріңіз білесіздер ғой, мен ешкімге айтпаймын, әркім өзіне қалай ұнайды, солай салады ғой, достар. Болсын, сол үшін солай. Короче, достар, кеттік біздің балқыған бұлжиктерімізді күтегенді. Короче, бізде 18 тас тақтасы бар. Кеттік бізде күрек керек бізге, так күрек қайда, күрек қайда, күрек қайда. Ой, күрек жоқ екен бізде. Онда күректі біз жасап аламыз әрине. Так бізге ол үшін ағаш керек. Так бізде ағаш бар ма? Так бар бізде ағаш. Так тағы екеуін жасап алайық. Сосын бізге әрине бұлжик керек. Так бүйтеміз. Па-пау. Пау, дейміз, все. Так ұйықтап алайық онда. Қазір бізде неше түрлі зомбилар жүр. В общем, біздің екінші қабатта бізде көріп тұрғанда, достар, ештеңе өзгерген жоқ. Екінші қабатта ештеңе жоқ бізде. Біле алдағы уақытта екінші қабатқа да бірдеңе жасармыз. Әзірше екінші қабатта дым жоқ. Короче, біз кабинетіміз, достар, мына жерлер маған қатынап тұрған жоқ. Мына жерлердің бәрін әдемі қылдыру болады. Қараңыздар, өйстіп. Қараңыздар, достар. Міне, өйстіп. Бум, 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 деп, бум, деп әдемі қылдырып жіберсек, вообще керемет та. Естіп, мына жерге. Білмеймін, мынаның бәрі, достар, абсолютно маңызды емес қой негізінде. Шын айтамын, мынаның бәрі маңызды емес. Бірақ әдемілік үшін, достар, не істемейсің. Әдемілік үшін не істемейсің, достар. Сол үшін естіп салып қоямыз. Естіп, опа, опа, полублоктар ғой, достар, бұл. Полублоктардан естіп, опа, міне көріңіздер, қандай керемет болып қалды. Енді осы жерде жүре бере аламыз смело. Естіп, сосын қазір тағы да жол жасау болады мына жерге де. Так, бүйтеміз полублоктардан. Так, мен біздің полублоктар бітіп қалыпты, тағы да әкпелеміз. Тағы да 18 полублок бар бізде, тас тақтасы бар. Кеттік тас тақтасын жалғастыра берейік, салып міне үстеміз. Так, үстеміз, үстеміз. Кейбір жерлерге екеу кетіп қалып жатыр случайно. Ештен етпес. В общем, үстіп жол жасаймыз. Қазір біздің өте әдемі болады, көрде тұрыңыздар. Мына жерлердің бәрі бізге керек емес. Оның орнына давайте мына тас тақтасын қойып тастайық. Өте керемет болып тұрады. Андай фундамент сияқты болып тұрады. Мына жерге как будто бір брусчатка сияқты болып тұрады. Бізге осындай көріп тұрсыздар, керемет болып қалды, қараңыздар. Мына жерге де жол жасаймыз, сөйтіп мә, бітіп қалды, тағы да әкелу керек. Екінші пешқа да сала берейік, уақыт кетірмей, давайте бетек, мына 40-тына 20-ны лайкта мында салып жүрейік. В общем, екі пешкім сразу жұмыс жасай берсін. Көп күтіп қоймайықпыз, сөйтіп көп күтіп жүргенше. Так, 12 бізде тақты, 12 бізде тас тақтасы бар. В общем, осыларды давайте сала бергенде, сөйтіп. Опа, мә, мына жақта тағы біреу кетіп қалды. Үсті біреу арасына кетіп қалып жатады. Соны қарап отырыңыздар, достар. Міне, достар, осындай жол шықты. Осындай әдемі деген ойдамын. Міне, қатаға да үсті бір асау керек мына жаққа. Мына жақтың бәрінде тас тақтасымен жабу керек қазір. Так, былай, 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 жауып тастауға болады, керім қылдырып. 24 тас тақтасы бар бізде. Қазір бұның бәрін бүйтеміз. Опа, опа, опа. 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 Былай мына жерді де тазалап жібереміз кішкене. Былай, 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 былай. Бұл жерде зомби өліп жатыр. Ей, зомби біздің бақшадан ауырсын сен, ей. Ей, біздің бақшадан ауырсын сен. Өл давай. Опа, міне үйістіп дейтін үйдің айналасын осындай тас тақтасымен айналдық қойдық. В общем, керемет болып тұр, маған ұнап тұр барлығы. Мына жерде де жасауға болады, бірақ оны сосын жасармыз. Әзірше осы да жарайды, достар. Мына жаққа мен тас тақтасын қойғым келіп тұрған жоқ, өйткені мына жерде ат тұрады, атымыз дейтін шөп жеу керек. Сол үшін ол жаққа жасап керек емес. Мына жердің бәрін де жасап тастауға болады тас тақтасымен. Үйістіп. Үйістіп тастауға болады барлығын. Опа, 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 опа. Бітіп қалды бізде тағы да. Тағы да саламыз. Бум, бум, бум деп. Сосын. Так. Бум, бум. Сосын ана жаққа. О, сибай жатыр. О, все, міне, көріп тұрсыздар ғой. Бәрі өте керемет болып қалды. Так, мына жерде де тазалап жүрейік. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Бүйтеміз, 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 бүйтеміз. Сосын мына жерде тазалап жүрейік. Көрініп тұрмасын астындағы жерлер.
Бірақ олар обязательно көрініп тұратын сияқты походу. Жақсы көрінсе көріне берсін, жақсы ішінетпес. Мына астында тазалап жүру болады, былай опа деп өстіп, егер де ұнатпасаңыз астында тұрған жерді, оны да тазалап жүрек өстіп. Ба тазалап жүреміз өстіп, мына жерді тазалап жүреміз тоже. Үшеу, төртеу, бесеу, так, біреу. Мына жерлерді де алып болады. Опа дейміз деп, все. Қараңыздар, өте керемет болып үйіміздің бақшасы. Прям достар, кәдімгі достар, элитный үй ұқсайды. Қараңыздар, достар, да өте керемет, прямдай нуптың үйді айта алмайсың, бірақ мен негізінде шығын білесіздер ғой, достар, мен нуппын, бірақ бұл дейтін кәдімгі нуптың үйіне ұқсамайды. Бұл дейтін кәдімгі бір жақсы майнкрафтердің үйіне ұқсайды бұл үй. Базар жоқ салып тастадық, базар жоқ шарбағында дерзкі қылдырып жібердік. В общем, өте керемет, достар. Давай, мына жерде дұрыстап жүрейік, бірақ ладно, дұрыстамаймыз сол жерде. Травесный жер. В общем, достар, бұл тастақ тасымен біз бітірдік шарбаны. Біздің шарбамыз енді кәдімгідей көріп тұрғаныңыздай әдемі болды. Кішкене болсын сыртқы беті. Ал енді достар, біз тағы да кішкене декорациямызбен айналысқым келіп тұр. Мен қазір мына жерге бір андай керемет андай растение жасағым келіп тұр, андай гүл қойып керемет қылдырғым келіп тұр. Ол үшін бізге әрине ағаш керек. Біз ағаш табуға, ағашты добывать етуге барамыз. Мен сол үшін әдейі осындай железный не жасап алдым. Топор қазір тез-тез давайте ағаштарын бәрін алып алайық. Ағаш маған не үшін керек деп сұрап жатқан шығарсыздар. Ағаш маған люк жасау үшін керек. Люк не үшін керек деп сұрап жатқан шығарсыздар. Как көресіздер достар. Бұны барлық майнкрафтерде біледі жалпы. Бірақ егер де білмейтін болсаңыздар қарап алыңыздар. Міне короче жерді аламыз. Жерді аламыз да қоямыз мына жерге. Және де люктермен жабамыз былай. Пам. Бам деп жабамыз да, сосын бір гүл қойып тастаймыз мына жерге. Білмеймін, мындай гүл қойып тастауға керек болса, бірақ мындай гүл әдемі емес болып тұрады. Желательно, достар, осындай бір гүл алып алыңыздар, любой бір сары ма, осындай бір гүлді алды, өстіп қойып қойыңыздар. Иә, ондай әдемі болып тұрған жоқ, негізі шын айтсам, бір давайте бір үлкендеу бір гүл тауып алайық. Үлкендеу гүл қайда екен? Так, менде бар ма екен? Міне үлкендеу гүл менде бар, түймедақ дейді. Білмеймін, әйтеуір осы түймедақты давайте өстіп қойып қояйық. Білмеймін, әдемі болып тұрған сияқты деген ойда, оны енді әдемі емес шығар бәлкім. Білмеймін, әйтеуір әдемі сияқты деп ойлаймын осыны. Что-то как-то ондай керінбес ия, достар. Жақсы тұрса тұрай берсін. Міне осындай темпте сіздер осындай рамка жасай аласыздар. Любой жерге қойсаңыздар әдемі болып тұрады. Мына жерге де бір кішкентай не жасауға болады. Огородик жасауға болады кішкентай. Көреміз, жасап көрейік. Давайте кетеміз ба. Или не спим вообще. Или не спите всех, кто становится алпсайк. На жерге бір орындық елеседі де, достар. Бір орындық қойып тастауат. На жерге смело бір орындық қойып тастауат. Қараңыздар, достар. Истеміз. Төрті орындық насаймыз да. Истеміз. Қараңыздар. Опа дейміз де. Опа дейміз. И все, достар. Сосын на жерге бір не қойып тастауат. Табличка. Так, давай табличка қойып тастайк. Все, міне отыратын орын да бар мына жерде. Өте керемет болып қалған сияқты да. Или онша емес па? Міне әйтеуір нормально сияқты деген ойдамын. Дальше екі орындық бар тағы да отыратын орындар бізде жетеді достар. Бізде үзінеге қонақтар келетін болса вообще прям бізде көп орын бар, біршама орындар бар. Ал енді давайте біз дейтініз өзіміздің атымызға отырайық. Көп болды атымызға отырмағанына. Міне бізде осында үй достар. Қалай достар, сіздерге ұнай ма? Жазып кетіңдер комментарияға біздің үй қалай. Міне достар, осындай деген осындай керемет постройкалар салдық бүгін біз. Сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Енді ойдамын деген сөзді айтай беремін мен. Мен вообще достар бір әдетім бар, осы бір сөзді айтсам бүкіл видео айтып шығамын, сол сөзді білмеймін неге екен. Сондай бір жаман әдетім бар. Мені кешіресіздер достар. Сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Лайктарыңыз басыңыздар. Мен осымен аяқтайтын болармын бүгінгі осы бөлімді. Иә, бүгінгі бөлім кішкентай болған шығар, бәлкім сіздерге қатты қызықты болмаған шығар, бірақ сонда да достар, мен сізге барынша қызықты қылдырып түсіруге тырысамын. Енді мен микрофон сатып алдым, көріп тұрғаныңыздай. Енді алдағы уақытта видеолар өте сапалы болады, дауысы өте сапалы болады. Сапалы болады деген ойдамын. Енді сіздерге байланысты, ол сіздерге ұнаса дауысы, егер де ұнамаса ондай білмеймін. Ал енді басқа микрофон сатып алуға тырысамыз тағы да, одан да қымбат, одан да жақсы. Міне осындай үйіміз кішкене әдебіленді, кішкене осыны бірдеңе үйренген шығарсыздар деген ойдамын. Иә, мен енді ондай кері майнкрафтер емеспін, ондай профи емеспін үй салудан, бірақ сонда да достар кішкене әдемі шықты деген ойдамын. Сол үшін қарап алыңыздар, дәл осылай үйлеріңізді салуыңызға болады майнкрафтта. Ал давайте осымен аяқтаймын. Адай менің майнкрафт персонажым да сіздермен қоштасады. Так, давайте, короче. Сауалыңыз ретінде мен инстаграм аккаунтымды тосып, инстаграм ссылкасы описанияда, мен анда фотолар салам. Иә, достар, инстаграмға пожалуйста тіркеліп кетіңіздер. Маған өте маңызды. Инстаграмда мен дейтін көптеген қызықты заттар салып тұрамын. Сіздерден лайк күтемін сондықтан. Давайте, короче. Сауалыңыздар.
Давай по новой, Миша, все хуйня.